Аграрлык несие корпорациясы Кеңдала 2 бағдарламасы бойынша 1-ші қарашадан бастап өтінім қабылдауды бастады. Биыл келесі жылдың көктемгі егін егу мен күзгі жиын-терім жұмыстарын жүргізу үшін қаржыландыруды ертеске қосуда. Сонымен қатар мемлекеттік қолдау шаралары сақталады және фермерлер несиелерін бұрынғы шарттармен төлей алады. Тілшіміз тарқатсын. Жетісу өңірінде Кеңдала 2 бағдарламасының танымдылығы артуда. Биыл фермерлерге ұсынылатын қаражат көлемі де көбеюде. Аймақтың шаруаларына 4 миллиард бөлінсе, алдағы жылдың көктем, күз маусымдық жұмыстарының өзіне алғашқы траншқа 2 миллиард қаржы бөлінді дейді мамандар. Қазіргі таңда бізге мына бірінші жоба қабылдадық. Жоба жаңағы қант қылшасын егумен айналысатын шаруа қожалығы сұрап отырған ақша көлемі 60 миллион теңге. Жоба бойынша осы биылғы жылы жаңағы қараша желтоқсан айында біз 2 миллиард теңге көлемінде ақша игереміз деп жоспарлап отырмыз. Бізде жаңағы әрбір гектарға белгіленген шығын көлемі бар. Әрбір дәнді дақылдың түріне айтайық құлшаны мысал қалсақ, бір гектарға 394.580 теңгеден біз бір гектарға беріп жатырмыз қазіргі таңда. 10 гектар болса сәйкес 3 миллион 900-ге, 20 гектар болса сәйкес көбейтіп біз бере береміз. Фермерлерге қоятын басты талабымыз несие тарихының дұрыс болуы, салық бойынша қарыз болмауы, басқа да мемлекеттік төлемдердің қарыз болмауы, кепілдің болуы шарт, және шаруа қожалығы жаңағы соңғы 3 жылда тәжірибесі болу керек. Кеңдала 2 дихандарға арналған тиімді бағдарлама. Біріншіден фермерлер 5%-дан аспайтын жеңілдік мөлшерлемесі бойынша несие алады. Екіншіден қайтару мерзімі де ыңғайлы. Ал кепілдікке жылжымайтын мүлік немесе пайдаланатын жерді қоюға болады. Тағы бір шаруаға жеңілдік. Бұрын фермер 100%-дық кепіл ұсынатын. Қазір қарыздың 15%-на ғана кепіл қажет. Қалған 85%-ді даму қоры кепілдендіреді. Биыл бірінші рет қант қылшасын сеуіп көріп едік. Ойдағыдай болды. Өніміз бәрі жақсы болды. Енді соны ескере отырып, келесі жылға кішкене жер көлемін ұлғайтсақ па дедік. Оған АКК жаңада Кеңдала бағдарламасы ашылыпты. Жаңадан іске қосылған екен. Соны естіп, келесі жылға енді жер көлемін үлкейту үшін қаражат керек. Соған құжаттарымызды арқалап келдік. Енді қазір 30 гектар жерге нетіп отырмыз. Жердің өзін кепілге аламыз дейді. Жолдар жеңіл екен мұндай. Бір 14 миллион ақша ала берсе қолға тиет шығар деп отырмыз үміттен. Келесі жылға дайындық жұмыстарын жүргіземіз ғой жаңағы. Қытың айтқыштар аламыз, тұқымымыз бар. Пайызды төмен екен біріншіден жалғыз мәғанымыз бүкіл шаруаларға, жермен алысатын шаруаларға жалпы өз ойын тиімді деп ойлаймын. Биыл Жетісу облысының шаруаларына 4 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлініп 500 жоба іске асырылды. Енді келесі жылды қаржыландыру басталды. Аграрлық несие корпорациясы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне көктемгі егіс науқаны кезінде қаржылық қолдау көрсетуде үлесі зор. Бірнеше жылдан бері корпорация өз қызметін жақсартып, секторды қаржыландыру көлемін арттыруда. Кеңес алу үшін және Кеңдала 2 бағдарламасына өтінім беру үшін аграрлық несие корпорациясының аймақтағы филиал алдарына бару қажет. Қосымша ақпаратты Агрокредит кезет сайтынан алуға болады. Роза Дүйсебаева, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.